Сәлем! Сендермен мен Нұрсұлтан, және де біз бүгінгі видеода мультфильм құрайтын программаға обзор жасайтын боламын. Достар, және де мен бір мультфильм жіберген кезінде бір маған бір өзімнің көрерменім саған маған бір нәрсе деп жазды ол. Давай соған доказ етіп, осыны не істемекпін мен. Осы видеоны түсірмекпін. Ал сенің атың қазір комментарий алдынан шығады. Қарап отырыңыздар. Міне осылайша жазды маған. Міне Демон Тирекс. Яғни, білмеймін атыңды сен. Міне осының ішінен смот загрузить деген бар. Короче, міне осының ішінде мен оны мынаны істедім. Міне Демон Тирекс, сенбесең, мен бір нәрсені ютубтан оны скачать еткен жоқпын. Бұны бәрін өзім құрадым мен. Осы, короче, осы шайқасады. Қазір істесін, бұл ұзақ күтеміз. Міне осы Демон Тирекс. Қазір, достар. Демон Тирекс, бұл видеоны сен обязательно көруің керек, өйткені сен менің каналымнан кетіп қалдың, сол үшін міне сенбесең. Осының бәрін мен құрадым өзім. Кинемас осылайша. Мен просто соған пародия жасадым, и видео істеп. Сенбесең осы. Ал енді, достар, осы нені скачать етіңіздер, бұл да добавить дегенді басасың. Оружие дегенде бір. Достар, осылайша бүйтіп қоя берсем, сөйтіп атылады өз. Мен ал енді кім маған Демон Тирекс бір бәле, бір бәле, бір бәле. Бауырым, сен бұл нені мен скачать етті ойлама, сондықтан сен бұл арнаға қайтып келуіңді қосамын. Ал енді сау болыңыздар, достар. Сендермен болған мен Нұрсұлтан. Каналға жазылып, лайк басуды ешқашан ұмытпаңыздар. Және де өте керемет қана комментарийларыңызды